Бұлқынып жатыр, келмейді-ау құрғыр шамасы, бұлқынып жатыр таусылды-ау айла шарасы. Сәулемнің менің аяқпен қолым матамай, бостандық берші, бостандық берші мамасы. Тұмшалап қойдың несіне сонша қаусырып, шандудан бөлек қалған ба шараң таусылып. Аяқпен қолым матамай бос қой мамасы, кішкентай адам көрсетіп жатыр қарсылық. Қарашы мынау қабаржып жатқан пішінге, ыза мен ашу қайнайды келіп ішінде. Жетпей ме сол да қойдың ғой мені арқандап, мамасы босат, қызыма құрсау түсірме. Көкемді босат, аяқпен қолым матама, көтеріп жүрем, көтеріп өтем жотама. Басымды тігем бармақтай менің сәбиім, бүлдіре қоймас бостандық берші ботама. Мамасы босат, еркімен өссін тал шыбық, ауа мен күнге, ай менен нұрға малшынып. Бұлқынып жатыр, ұмтылып жатыр, қарашы кішкентай жүрек көрсетіп жатыр қарсылық. Қарылғашым келдің бе, қаршығадан саумысың? Аман-есен жеттің бе, айыр құйрық науғысым? Оралдың ба тағы да өзің өскен ұяңа, оралдың ба сүйіктім, екеуіңде бармысың? Сайрауығым бұғалай қайда кеткен серігің? Зияны жоқ зиялым өкпелетті сенігім. Түсінікті сүйіктім, түсінікті айтпенді, тұмар құсым кеткен ау тырнағында перінің. О жылы біз ауылда оңаш үйде тұрғанбыз. Жаз да өтіп барады, қарылғашым жүр жалғыз. Көзді ашып жұмғанша көсеуін ап қолына, жетіп келді бір күні жел үрлеген сырдан күз. Ғанибет қой шіркін-ай, шуылдасаң ұлардай, қиын екен жалғыздық қияда өскен шынардай. Жалғыз қайтты сол жылы, жалғыз қайтты жылғысы, жұмыртқа да таба алмай, балапан да шығармай. Қарауытып көз алдым, қарап тұрмын досыма. Қарылғашым, қайта орал мекеніңе шошыма. Әжем марқұм күйбеңдеп күбірлеп жүр аулада. О бәтшағар өмір ай, өмір дейтін осы да. Қаздар қайтып барады мекеніне, қанаты бар мақұлық кетеді де. Қаз-қаз басып қалтырап кария тұр, дәрмені жоқ таяғын көтеруге. Қарашаның қалықтап желіменен, қаздар кетті қоштасып көліменен. Қайтқан құстың кария қанатына қарайды көзін сүртіп жеңіменен. Қаздар қайтып барады тізбектеліп, іздеп кетті көктемді іздеп келіп. Қарашада қалтырап кария тұр, тағы да бір сұп сұрғылт күзді өткеріп. Қаздар кетті, құлақта үні қалды, жазда кетті, әкетті тұнық әнді. Қайтқан құстан қар үзіп қалса дағы қалтылдаған қария тұрып алды. Қарашаның ұлыса желі гулеп, түсіне бер қаңтардың желігі деп, қисайып бара жатқан қарияны сүйей берді баласы келіні кеп. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні, тыясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір өтесің ау бір күні. Болмағандай, жүрмегендей сенде біз, кетеміз ау, әй кетеміз пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір дейтін ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезіңде сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына аспанда дала нау, бәрі бізден, бәрі бізден қалады ау. Өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Дүркіреп тұрған көктемде, сіркіреп нөсер төккенде, күркіреп жатқан бұлытты найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Қазбауыр бұлттар маңғанда, орманға жазда барғанда, арманда мені, арманда, оңаша жалғыз қалғанда, есіңе мені алғайсың. Қараша келген шақтарда, құлазып тұрған бақтарда, қурайлар сыңсып жатқанда, жапырақ жайрап жатқанда, есіңе мені алғайсың. Ақ ұлпа жерді жапқанда, ағаштар сырға таққанда, бозарып атқан ақ таңда, бозарып тұрып ақпанда, есіңе мені алғайсың, есіңе мені алғайсың. Ой-хой, қазақ даласы, не көрмедің, қанша қурап, қаншама көгермедің, Қорқыттың қобызымен боздаттың ғой, Асанның шерге оранған өлеңдерін. Ой-хой, қазақ даласы, не көрмедің? Қорқыт Асан тіріліп қайта келсе, сенің мына кейпіңе сенер ме еді? Мына бақты көргенде төбеңдегі, қуанғаннан көз жасын төгер ме еді? Қуаныштан кеудесі қарс айырылып, кім біледі қайтадан өлер ме еді? Ой-хой, қазақ даласы, не көрмедің? Өткеніңе өңіліп отыра алман, әйтеу қазақ өлмеген оты жанған, үзік-үзік естимін сараңға бар, тірідейін көмілген отырардан. Тарихыңда қалмапты қатқа түскен, аңыз етіп адамдар жаттап түштен, ер ұлдарың болыпты елім десе, етігінен су кешіп отқа түскен. Айта жатар басқалар өткенімді, қан мен жасты қайтып мен төккенімді, жаңа дәуір алдында жөн көремін азаматтық борышымды өткеруді.